Менің жиенім қайда? А? Бейшара қызды менсіз күйеуге беруге қалай ғана арың барды? Енді мен оны қайдан іздеймін? Саған қарызымды алып берсем, сен оңбаған менің туысымды көрінгенге ақшаға сатып, өз обалың өзіңе. Енді мен сені сотқа берем. Түрмеде отырғызып, көзіңді түрмеде шіріткізем. Ой, бүлдірдім, бүлдірдім бәрін, кешіре көр, бүлдірдім. Сотқа бермей ақ қойшы. Анау күйеу жігіт ұсынған ақшаның бәрін саған берем. Тек түрмеге отырғызбашы. Қарызшы. Қарызыңды да кешірдім. Әй, сонда сен немене маған ақша беріп, туған жиенімді ұмыттырғың кеп тұр ма? Жоқ, қайдағы ақша? Ақша бергің келмей тұр ма?